Assalomu alaykum, hurmatli ko'rilmendir. Birinchi Qarag'anda arnasining efirinde jangaliklar, studiyada Arman Kenjibek. Adettagidek, oldimen bugungi kunning basti jangaliklarina sholu jasayik. Oblis başısı Nurmuhammed Abdibekov polivnoy sharva qo'jaligida bo'lib qaytdi. Sharvalar buyilgi nauqan o'nimdi bo'lganligini aytadi. Qarag'anda oblistik Sakin Sifulin atındagi Qazaq drama teatrında teris dini ağımga ergen jastardın qaramağayshilikka tolı qiyin tağdiri suretteletin jaña spektakl qo'yilmoq. Облысымыздың дзюдошылары Азия біріншілігінен олжалы оралды. Жеңімпаз жерлестерімізді теміржол вокзалынан біздің арнаның түсіру тобы қарсы алды. Облыс басшысы Нұрмұхамед Әбдібеков поливное шаруа қожалығында болып қайтты. 1000 гектарлық жері бар егістікте картоп, сәбіз, пияз, қызылша, орам жапырақ бар. Шаруалар биылғы науқан өнімді болғандығын айтады. Бұл аймақта бағаның тұрақты болуына үлкен септігін тигізері сөзсіз. Абай ауданына сапармен барған облыс басшысы ең әуелі поливное шаруа қожалығына барды. Егістікте қызметкерлер сәбіз жинау науқанында қызу жұмыс істеп жатты. 1000 гектар жердің 100-і бидай өніміне, 160-ы картопқа, 244 гектары сәбіз, пияз, орам жапыраққа арналған екен. Бұл сәбіздің голландтық сорты. Қыста сақтауға төзімді, ірі болып келеді. Алғалықта қатты қажет етпейді. Сондықтан биыл жылдағыдан өте көп өнім жинадық. Жұмыс сапар барысында облыс басшысы көкөніс өнімдерін сақтайтын ғасыр қоймасына да бас сұқты. Бұл жерде ауыл жәрмеңкесі мен әлеуметтік сауда орындарына жеткізілетін тауарлар тұр. 2014-2015 жылдары сатылымға жалпы құны 230 миллион теңгеге 2676 тонна азық-түлік түрлері жеткізіліпті. 1000 тонн по комиссии определено. Это объем прошлого года. Но у нас из этих 800 мы будем закупать, а 200 это на замещение. Это возвращение. Да. Из этих 200 111 уже здесь лежит, мы сейчас вам покажем. Аймақта әлі егістік науқаны аяқталған жоқ, бірақ қоймаларға 150 тонна сәбіз, 110 тонна қызылша мен 100 тонна картоп келген. Облыс басшысы бағаны бір қалыпты ұстауға ауылдық шаруа қожалықтарының көмегі зор екендігін айтты. Сол үшін сенбілік жәрмеңкелерге агрария өнімдерін көптеп жеткізуді тапсырды. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін облыс әкімі еліміздегі Корей Республикасының төтенше және өкілетті елшісі Чо Йонг Чонды қабылдады. Екі елдің мемлекеттік қызметкерлері бас қосқан кездесуде өңірлік әлеуметтік экономикалық дамуы, жергілікті атқарушы билік органдарының реформаларды сәтті жүзеге асырып жатқандығы сөз болды. Еліміз тәуелсіздік алғаннан бері Қазақстан мен Корея арасында бірқатар салаларда ынтымақтастық орнап беки түсті. Бүгінгі таңда мемлекетіміздің әр өңірінде жұмыс жасап жатқан ірі инвесторлардың жобалары соның айғағы. Облыс әкімінен кейін сөз алған Чо Йонг Чонның айтуынша, бұл қарым-қатынастар 2008 жылдан бері бұрынғыдан да нығая түсті. Елшінің сөзіне қарағанда, қазір Қазақстан Кореяның ең көп инвестиция салып отырған елі болып отыр. Одан кейінгі орында тұрған Ресей Федерациясы. Құрметті Нұрмұхамед Қанапиалы, облыстың жай-күйі туралы ақпарат бергеніңізге көп рахмет. Қарағанды облысында қандай өнеркәсіптер, қандай өндіріс ошақтары бар екеніне тоқталып кеттіңіз. Толықтай алғанда, бүгінде елімізде Samsung, LG, Hyundai және тағы басқа да 700-ге жуық компания Қазақстанда энергия ресурстарын, зауыт, инфрақұрылым, тұрғын үй құрылысын жетілдіру барысында түрлі салада қызмет атқаруда. 2011 жылы инвестиция тартуға байланысты елбасы жарлығы бойынша облыс аумағында Сарыарқа арнайы экономикалық зонасы құрылған болатын. Қазіргі уақытта бұл аумақта кәріс әріптестердің қаржы құюымен жаңа зауыт жобасы бой көтеруде. Бұл өндіріс ошағында алдын ала изоляцияланған құбырлар мен изоляциялы фасонды бұйымдар дайындалатын болады. Бұл экономикалық арнайы зонаның инфрақұрылымының құрылысын биыл аяқтаймыз. Бұл зона қазір өзінің ең алғашқы даму стадиясында тұр. Облыс әкімі екі жақты экономикалық байланыстарды нығайту барысында кездесуі мүмкін қиындықтарды облыстық әкімдік деңгейінде шешуге болатын болса, қолдан келгенше қолдау көрсететінін айтты. Біз өз тарапымыздан барлық міндеттерді орындаймыз деп уәде береміз, деді елші. Кездесу соңында екі елдің мемлекеттік қызметкерлері қадесе алмасып, естелік суретке түсті. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көктемгі тасқыннан 118 шақырым тас жолы шайылып, бес өткелі жарамсыз қалған өңірде алғашқы көпірдің жөндеу жұмыстары басталды. Облыс басшысының бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев құрылыс істерін пысықтады. 2006 жылдан бері апатты тұрған жолға тасқынның кесірі де тиді, дейді шенеуніктер. Енді облыстық маңызы бар көпір аймақтық бюджеттің қаржысына қайта бой көтермек.
Есіл өзенінің үстінде көпір Асакаров ауданына қарасты 2006 жылдан бері апатты деп танылып еді. Жылағанға жұдырық дегенде көктемгі тасқын одан сайын күл талқанын шығарғаны бар. Бұл республикадағы ең маңызды көпір ғана емес, Пионер ауылына жетер жалғыз жол болатын. Ауыл халқын 10 жылдан бері әбігерге салғанда осы өткеледі. Қазіргі жұмыстар көпірді сылаясын астындағы несін сауатыр. Сол себептен график бойынша үлгеріп салынып жатыр. Ұзындығы 55, биіктігі 1,3 метрге ұзарған көпірге ең сапалы бетондар қойылыпты. Бұрындағыдан 2 есе жоғарылап ұзартылған. Су өткелдері де ауыстырылған. Оған қаржы бюджеттен бөлініпті. Қажетті материалдың бәрі осында. 20 қарашаға дейін аяқтаймыз деп ойлаймыз. Бұл республикалық маңызы бар жол. Павлодарға апаратын да осы жол. Асакаров молодежка Астана Павлодар бағытында күніне 500 көлік қозғалысы болады дейді. Сондықтан да жұмыстарды тездетуге барынша күш салудамыз дейді мамандар. Тас жолында қозғалыс тек бір айдан соң жанданады. Бірақ көпірдің толық жөндеу жұмыстары тек келер жылы аяқталмақ. Гүлназия Мерханқызы, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазір бізде аздаған жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Галвин А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Вакцинация против инфекционных заболеваний – очень необходимое дело. Проведение вакцинации сохраняет здоровье молодых, особенно детей. Очень важно помнить родителям, что необходимо проводить профилактические прививки. Бояться этого не нужно. А если даже в легкой форме заболевает, то осложнений, опасных для жизни, никогда не бывает. Строго обязательно проводить профилактические прививки для того, чтобы не было проблем со здоровьем нашего начинающего жить поколения. Пройти обязательную необходимую вакцинацию. Вопросов буду не буду, не должно быть. Вот советская система вакцинации, мы же все выросли в этом, мы все получили прививки, она самая действенная, самая результативная. И надо не бояться и обязательно защитить детей. Вы не имеете права подвергать своих детей такой опасности. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қарағанды облыстық Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театрында «Адасқандар» спектаклі қойылмақ. Шығарманың авторы – драматург Кеңес Жұмабек, қоюшы режиссері Сламбек Жұмағали. Автор жаңа туындыда теріс діни ағымға ерген жастардың қарама-қайшылыққа толы қиын тағдырын суреттеген. Драматург Кеңес Жұмабек «Адасқандар» спектаклінде Сирияға соғыс іздеп кеткен жандардың ащы тағдырын бейнелеген. Онда бір отбасының тұрмысы арқылы қоғамдағы жағдай көрініс табады. Пьесада Баянғали Аттазамат әйелі Нұргүл екеуі Сирияға отбасымен кетеді. Әкесі баласынан күдер үзіп, немересін тастап кет дегенде құлақ қылмейді. Ақырында өзі сол жақта опат болып, сәби ғана түрлі қиындықпен елге жетеді. Атасы сонда ғана ұрпағын ұлттық рухпен тәрбиелеу қажет екендігін түсінеді. Мысалы, біздің тәуелсіз Қазақстан деп отырмыз. Сирияда несі бар? Осы енді өркейді бейін ма? Осы өзіміздің кеше ғана зайып деп, қаншама батырларымыз, ағаларымыз, бабаларымыз шәһит болды. Сол жоқ тәуелсіз Қазақстанға неге еңбексінбейміз? Шетелде неміз бар бізде? Осы мағынада алып отырған дүние. Бүгінде ел ішінде және шетелдегі әртүрлі ағымдардың белең алуы жастардың оғаш іс-қимылдарды атқаруына ықпал жасауда. Террористік, экстремистік топтар құрылып, елдің ынтымағын бұзуға, бірлігін ыдыратуға жұмыс атқарып жатыр. Ал осындай келеңсіздіктерден құтылудың жалғыз жолы ата-бабамыздан келе жатқан мұсылман дінінен ажырамау, салт-дәстүрімізді сақтау дейді дін өкілдері. Біздің арамызда сондай жат ағымның, жат ағымның тыңшылары жүріп, жастарды уағыз отыр. Және де осы іс-әрекеттерге тойтарыс ретінде бір тоқтау ретінде осындай драма шығарылды.
Авторлар қойылатын премьераны діни мамандармен кеңесе отырып дайындауда. Қойылым Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театрында 42-тің 20-сында сахналанады. Пьеса облыстық әкімшілік пен діни істер басқармасының тапсырмасымен даярланған. Спектакль келешекте республиканың басқа да өңірлерінде сахналанатын болады. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Геннадий Головкиннің спорттық сауықтыру кешені. Қарқаралыда кәсіпқой боксшының бизнес жобасы негізінде спортшыларға арналған дайындық кешені салынып жатыр. Көлемі 400 шаршы метрді құраған жер телімінде бүгінде құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатқан көрінеді. 2 миллион теңгені құраған жер телімін алу жөніндегі келісім шарт 2014 жылы жасалған. Бүгінде аталған қаржы Қарқаралы ауданы бюджетіне түскен. Айта кету керек, аталмыш жоба 2011-2015 жылдарға арналған Қарқаралы ауданын дамыту бағдарламасы аясында іске асырылып жатыр. Геннадий Головкиннің сауықтыру кешені алдағы уақытта еліміздің спортшылары үшін тамаша оқу дайындық орталығына айналмақ. По инициативе супер чемпиона мира в среднем весе Геннадий Головкиннің бастамасымен Қарқаралы аумағында спорттық сауықтыру кешенін салу жобасы іске асты. Жоспар бойынша кешен қала маңындағы ұлттық паркпен шектесетін жерде орналасқан. Бүгінде тұрғын үй кешенінің құрылысы аяқталды. Келер жылдың көктемінен бастап спорт алаңдарының құрылысын жүргізу жоспарланып отыр. Қаламыздағы діни экстремизмнің алдын алу бойынша жұмыстар жүргізіліп келеді. Жастардың басын қосқан кезекті жиын Қарағанды экономикалық университетінде өтті. Қатысушылар еліміздегі ұлттар мен дін өкілдері арасындағы байланысты талқылады. Бұл шараға аталған оқу орнының студенттері мен мектеп оқушылары қатысты. Қаламыздағы мектептердің бірінде тәлім алатын Махамад Султан Қажымаматов діни ақпар алу үшін осында келген көрінеді. Өзге ұлт және дін өкілдері арасындағы татулықтың берік болуына мән беретін ол, мұндай іс-шаралар жиі өткізілсе деп тілейді. Осы дөңгелек үстелден мен өзіме өте көп ақпарат алдым. Осындай дін туралы мағлұмат көп естідім. Сосын осындай дөңгелек үстел көбірек өтсін деп ойлаймын. Конфессияаралық келісім Қазақстан тұрақтылығының кепілі тақырыбында өткен дөңгелек үстел Қарағанды қаласы ішкі саясат бөлімінің тапсырысымен өтілді. Шараға әртүрлі дін өкілдерімен қатар қала басшылығы қатысты. Жиын барысында сөз алған қала әкімінің орынбасары қаламыздағы діни бірлестіктер арасындағы байланыстың жақсы деңгейде екендігін айтты. Мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс негізінде діни экстремизмнің алдын алу бойынша тыңғылықты жұмыстар жасалынып жатыр. Бүгінгі күні бізде осы мәселеге байланысты орталық көмек көрсетуде. Діни қақтығысқа душар болғандар осы ұйымға келіп, тиісті психологиялық көмек ала алады. Конференцияға қатысқан қонақтар көкейлерінде жүрген сауалдарына жауап алды. Пікір алмасу ретінде өткен жиын соңында діни келісімді бекіту үшін қарар қабылданды. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздың оқушылары апатты жағдайда өздерін қалай ұстау керектігін үйренді. Онлайн режимде интерактивті сабақ өткізген төтенше жағдай департаменті жеткіншектерге түрлі қауіптің алдын алуға бағытталған насихат жұмыстарын жүргізді. Ашық сабақ құтқарушылардың кәсіби мерекесіне орайластырылды. Қаламыздағы нөмір 2-ші лицей оқушылары бүгін төтенше жағдай департаментіне жиналды. Аталған мемлекеттік құрылымның жұмысымен танысып, тиісті ережелерге қанықты. Жасөспірімдердің қауіптің алдын алу бойынша тәжірибелер бар көрінеді. Мысалға, Әсия Әлбенова мектептегі жас құтқарушы үйірмесінде тәлім алады. Түрлі жарыстардан жүлделі орын алып жүрген ол, мұндай шаралар оқушыларға қажетті көп ақпараттар беретінін айтады. Бұл экскурсия өте қызықты әрі пайдалы. Көп нәрсені білуге болады. Себебі күнделікті өмірде түрлі жағдайлар орын алуы мүмкін. Сондай жағдайларда өзіңді қалай ұстау керектігін білу үшін осындай шаралардың маңызы зор. Мұнда айтылған мағлұматтар кез келген адамға қажет. Жиын кезінде облысымыздағы жалпы білім беретін мектептермен тікелей байланыс орнатылды. Интерактивтік сабақ аясында жедел құтқару, суда құтқару, өрт сөндіру жасақтарының мамандары қатысып, желілік байланыстағы жеткіншектерге қауіпсіздік ережелерімен таныстырды. Мұндай насихат жұмыстарын жүргізуді дәстүрге айналдырған төтенше жағдайлар департаменті аталмыш шараны құтқару қызметінің құрылу күніне орай ұйымдастырып отыр. Облысымыздағы онлайн режимде барлық мектептер қатысады. Бір қатысқанда мысалы бізде 40-50 мектепке дейін қатысады, бала саны 7000-ға дейін жетеді. Осындай мерекелік осындай шаралардың арқасында біз балаларды қауіпсіздік ережелеріне үйретеміз. Шара кезінде оқушыларға төтенше жағдай кезінде өзін қалай ұстау керектігі жайында кеңестер айтылды. Осы салада өз білімін жетілдіремін деген тәлім алушыларға аталмыш министрлікке қарасты Көкшетау қаласындағы техникалық институтқа түсу ережелері таныстырылды. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Өзге де жаңалықтар жөнінде. Қаламыздағы Гиппократ балалар емханасы ашық есік күнін өткізуде. Жоғары білікті педиатр мамандар бүлдіршіндердің денсаулықтарын тегін тексеруде. Кепілдендірілген тегін медициналық көмек балдырғандарға да қол ұшын созуда. Бүгінгі акция шеңберінде білікті мамандар балалардың сырқаттарын қарап, оларға ем-дом жүргізеді. Басқа емханаларда балдырғандарды жалпы тәжірибе дәрігері қараса, мұнда оларды арнайы жоғары білімі бар кәсіби қызметкерлер қабылдайды. Сондай-ақ, қазіргі кезде емханаға тұрақты емделуші ретінде және компаниялық түрде тіркелуге де болады. Период компания прикрепления. Компания кезінде тіркеу өте қарапайым. Баланың ата-анасы бар болғанын өтініш жазып, баланың туу туралы куәлігінің көшірмесін әкелсе жеткілікті. Ол автоматты түрде бізде тіркеуге алынатын болады. Ал оларға қызмет көрсету 2016 жылдың 1-ші қаңтарынан басталмақ. Оған дейін жергілікті тіркеуде тұрған емханаларына қабылдан алады. Бүгінгі таңда Гиппократ балалар емханасының 3 педиатрлық бөлімшесі бар. Олар заманауи диагностикалық құрылғылармен жабдықталған. Күн сайын тіркеуге тұруға 20-25 бала келеді. Көрсетілетін медициналық қызметтің сапасы да өте жоғары. Әрі көптің көңілінен шығып отыр. Балам туылғаннан бастап осы жерде тіркеуде тұрмын. Басқа емханаларға көңілім толмайды. Гиппократты таңдаған себебім, мұнда әрбір балаға жеті көңіл бөлінеді. Маған қызметкерлердің жан-жақты тексеріп қарайтындары ұнайды. Мен сол себепті де Гиппократты таңдадым. Айта кету керек, орталықта балаларға арналған ойын жаттығу залы бар. Таңғы сағат 8-ден бастап 12 сағат бойы жұмыс істейтін жаттығу алаңының есігі тіпті сенбі күндері де ашық болады. Әр баланың күніне 1 сағаттан артық түрлі арнайы жаттығулар жасауға, ойындар ойнауға мүмкіндіктері бар. Бұл жердегі әрбір маман бала денсаулығына жіті көңіл бөледі. Түрлі аурулармен келіп түсетін балаларға ем-дом көрсетілумен қатар олардың аналарына да көмектік кеңес беріледі. Қазіргі экономикалық дағдарысқа қарамастан Гиппократ реабилитациялық орталығы өз жұмысын қарқынды жүргізіп жатыр. Біздің орталығымыздың көмегіне қаладан тыс аймақтардан да келіп жүгініп жатады. Ата-аналарға бала күтіміне байланысты түрлі кеңестер беріледі. Қайырымдылық шараларын біз жиі өткізіп тұрамыз. Себебі бала денсаулығы ең бірінші орында тұруы тиіс. Бүгінгі ашық есік күні балаларға тегін оттегі коктейльдері таратылды. Айта кету керек, бұндай шаралар қайта қалпына келтіру орталығында жиі өткізіліп тұрады. Сондықтан да алдағы уақытта көпшілік өз балаларының денсаулығы үшін гиппократтық дәрігерлердің көмегіне тегін жүгіне алады. Сондай-ақ, шара аясында басқа да дәрігерлік тексерулер мен емдеу шараларының барлығына да 20%-дық жеңілдік жасалынады. Меруерт Балкиева, Төлеген Рашитов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыға Пятигорск қаласынан тонның жаңа топтамасы келді. Көрмеге қыстық киімнің 60-тан астам үлгісі қойылыпты. Мутон, аққұлақ, құндыз, қоян сынды жабай аңның терісіне жасалған сырт киімнің кез келгенін табасыз. Бағасы да қол жетімді екен. Сән әлеміне біздің түсірілу тобымыз барып қайтқан еді. Табиғи түсі қанық, жұмсақ, жылы әрі сәнді. Бұл сән әлеміндегі ең көп кезігетін сөздер. Бірақ Пятигорск қаласынан келген сатушылар құр сөзге сүйенбей, қала тұрғындарына көзбен көріп, қолмен ұстап көруге де болатын жаңа тондар топтамасын жеткізіпті. Біз Қарағанды қаласына алғаш келіп отырмыз. Қыс қатты болатын өңір ғой. Келушілер өте көп. Бізде тапсырыс тондар саны да көп. Мутон, қоян, аққұлақ, құндыз, түлкі сынды жабайылардың терісі сапқа дізілгендей, қоңыр, қара, күміс, алтын секілді жылтыры да осында. Эксклюзивті аң терісі әсіресе соңғы сәннен қалмайтын нәзік жандарға дәл тігілгендей. Талғамы жоғары сезімтал келетін әйелдерге жұмсақ әрі жылы тондардың сапасы да жоғары екенін ескерейік. Бағасында қалта көтереді дейді. Әсіресе 3-1 аңды бір киімге үлестіріп тіккен дизайнерлердің үлгісіне сұраныс жоғары көрінеді. Бізде баға қолжетімді, мутондар 50 мыңнан басталады, ал құндыздардың құны 290 мыңнан жоғары. Келіңіздер, өкінбейсіздер. Сонымен қатар дүкенде бас киімнің де сан алуан түрі сатылымға қойылған. Тонға сәйкестіріп таңдап алуға болады. Оларға да арнай жеңілдіктер қарастырылыпты. Модамех бутигі Абсолют Қазақстан сауда үйінің 3-ші қабатында орналасқан. Асығыңыздар, бұл жерде келушілерге әрдайым есік ашық. Гүлназия Мейірханқызы, Төлеген Рашитов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалығымен тәмамдайық. Қарағандылық дзюдо күресінің шеберлері Азия біріншілігінен жеңіспен оралды. Таиландта өткен турнирге 22 мемлекеттің спортшылары қатысқан. Қазақстандықтар 12 медальға ие болды. Дүбірлі додада облыс намысын Сәтбаев, Теміртау қалаларының спортшылары қорғады.
Зюдодан Азия біріншілігі қазанның 8-12 аралығында Бангкок қаласында болып өтті. Онда Қазақстаннан 20 спортшы қатысқан. Осы балуандардың бірі Ияс Ашимов 52 кіл салмақта күміс жүлдегер атанды. Жарыс жолында 4 мемлекеттің спортшысымен белдескен көрінеді. Қарсыластарынан үздік болған жерлесіміз тек ақтық белдесуде ғана сүрінген екен. Тайпей елінің азаматымен күресіп, оны ауыр әдісімен жеңдім. Екінші кездесуімде Гонконг қаласының азаматымен шығып, оны ұстау әдісімен жеңдім. Ал енді үшінші кездесуімде Корей елінің азаматымен шығып, оны да ауыр әдісімен жеңдім. Енді ақтық сында Қырғыз елінің азаматымен шығып, сәл енді қателіктер жіберіп қойдым. Алдағы уақытта осы қателіктерді қайталамауға тырысамын. Қазақстандық спортшылар сайыс барысында 6 алтын, 2 күміс, 4 қола медальді иеленді. Біріншілікте еліміздің жасөспірімдері жоғары нәтиже көрсеткен. Тиясты жаттықтырушысы Кенжезару Қашықнова 2008 жылдан бастап дайындауда. Кенжезару 40 қатарда шәкірт тәрбиелеген. Олардың арасында халықаралық жарыстардың жеңімпаздары да бар. Осы Азияға ол жақсы дайындықпен барды. Ақтық белдесуге дейін айқын белсенділікпен ұтып шықты. Алда қойып отырған мақсатымыз енді жасөспірімдер арасында белдесулер жасаймыз, жасөспірімдер арасында жарыстарға шығамыз. Енді сонда үлкен жетістікке жетеміз деген үміттеміз. Үлкен дайындықтар жүргізу керек. Ұлттық құрама қатарында 2 қарағандылық спортшы болды. Екеуі де елге жүлделі оралды. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше.